Арага бір минуттар салып өздеріңізбен қайта жүздесік. Эфирде Жетісу облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда мен Шалқар Нұрмұхамбет, Суырды Дұрмада әріптесім Дәурен Қадырбекұлы. Үкімет отандық тауар өндірушілерді қолдаудың жаңа тетіктерін енгізді. Енді бұдан былай елімізде отандық кәсіпорындарды қарқынды дамыған мемлекеттердегідей қолдау қорғау саясаты белсенді жүргізілмек. Яғни импорттық тауарлардың үлесін азайтып, ел аумағында шыққан тауарларға басымдық беріледі. Олжас Бектеновтың айтуынша, жаңа тетіктердің бірі отандық тауар өндірушілердің бірыңғай тізілімі енгізілуде. Оған әлеуеті мен қауқары жоғары нақты жоспары бар кәсіпорындар енгізілгені маңызды деп есептейді. Оған енгендерге басым тәртіппен мемлекеттік қолдау беріледі. Ал олар өз кезегінде өндірісті жаңғырту, еңбек өнімділігі мен бәсекеге қабілеттілікті арттыру, жалақыны өсіру бойынша міндеттемелерді орындау керек болады. Сонымен қатар әр кәсіпорын онлайн түрінде салық, кеден, еңбек инспекцияларынан цифрлық скрининг бақылауынан өтіп отырады. Үкімет экономикалық патриотизм қағидатын қатаң ұстанады. Біз қашанда өзіміздің отандық өндірушілерімізді қолдайтын боламыз. Бұл әрбір әкімнің, әрбір министрдің міндеті. Біз бұл жайлы үнемі айтып жүреміз. Бұл тек қана сөз жүзінде емес, нақты іс жүзінде орындалуға тиіс. Импортты алмастыру жұмыстарын, оның ішінде офтейк келісім шарттар арқылы жандандыра түсу қажет. Бұл отандық компанияларға өздерін алдағы бірнеше жылдар бойына тапсырыстармен қамтамасыз етуге, жаңа өндірістерді кеңейтуге және игеруге мүмкіндік береді. Жетісудың үздік жастары анықталды. 12 тамыз халықаралық жастар күнінде қоғамдық қызмет, білім, ғылым, мәдениет, спортта өз қатарының алды болған бір топ жас көшбасшы 2024 сыйлығымен марапатталды. Сонымен қатар тәуелсіздік ұрпақтары жобасының жеңімпаздарына грант табысталды. Саяхат жобасы талды болған қаласа. Тәуелсіздік ұрпақтары, бұл Жетісу облысының әкімі тағайындаған грант. Мақсаты жаңа бизнес идеялары мен бастамаларды қолдау. Игі іске облыстық бюджеттен 30 миллион теңге бөлінді. Биыл мәдениет, ғылым, бизнес, медиа және IT салалары бойынша 112 жоба ұсынылыпты. Мұқият іріктеле келе оны үздік танылды. Жаңашыл жоспарымен қазыларды елең еткізгеннің бірі медиа саласы бойынша бағын сынаған Батырбек Қайыппай. Ол әлеуметтік саяхат жобасы аясында грант жеңіп алды. Бүгінгі мереке мен үшін өте қуанышты болып тұрмын. Бұндай грант ұтып алғаныма, тәуелсіздік ұрпақтар гранты 3 миллион теңге береді. Жалпы менің жобамның аты Жетісу бренд деп аталады. Жалпы жобамның мақсаты ол Жетісудың брендін қалыптастыру. Демек жобамның ішінде екі бағыт бар. Оның біріншісі аудандарды, біздің шағын қалаларды аралап, өзіміздің аудандардың табиғатын, туризм дамыту мақсатында медиа бағытындағы жоба. Және екіншісі подкаст түреміз, арнайы жастарды ынталандыру мақсатында мотивациялық подкаст түреміз. Көшбасшы жастар сыйлығы дәстүрлі. Жыл өткен сайын маңызы артып, қатысушыларға қойылар талап шарттар да күрделеніп келеді. Биыл өңір бойынша 172 өтінім түсіпті. Үміті ақталғанның бірі үздік жас патриот номинациясының жеңімпазы Нұржан Нұрғазыұлы. Ол Ақсу ауданы Қарагөз ауылындағы Бижасар Садырбайұлы атындағы орта мектептің 10-ші сынып оқушысы. Батыл бозбала Басқан өзеніне суға батып бара жатқан екі бірдей бүлдіршінді аман алып қалыпты. Жалпы осы көшбасшы конкурсына мен өзім қатысқанымды білген кезде өте қатты таңғалдым. Және осы конкурсты ұту маған өте маңызды бір мақсаттардың бірі болды. Және бұл конкурсты ұтатыныма нақты сенімді болған жоқпын, бірақ қаншама адамның ішінен өзім осы атақты ұтқаныма қуаныштымын. Үздік атанып ел алдында абырой артқандардың қуанышы шексіз. Жетісулық үздік отбасы номинациясы ерлі зайыпты Біләліфтер жеңіп алды. Отбасылық құндылықтарды дәріптеп өнегелі жанұя Диас пен Назымның шаңырақ көтергеніне 6 жылдан асты. Тату тәтті жұп ақ адал некеде 4 бала өсіріп отыр. Номинацияда ұтып алған көшбасшыларға сәттілік. Бәріміз үлгі болуға лайықтымыз. Өзіміз Диас, бізде Сарқан қаласында ДПС қызметкері, полиция қызметкері. Мен өзім Ақсу ауданы балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің кадр бөлімінің инспекторымын. Бұйыртса 5-ші баламыз дүниеге келеді. Сол үшін өте қуаныштымын. Байқау 22-ші рет ұйымдастырылды. 15 номинация бойынша лайықтылар марапатталды. Әр бірі өз саласының білімдісі, беделдісі, болашақ ел батырлары, көшбасшылар. Байқау марапаты олардың ынта жігерін жаныды.
рухтандырды. Аталған женіс, артылған аманат сынды, дейді көшбасшылар. Еркебұлан Жақыбай, Абзал Нүсіп, Жетсу телеарнасы. Елімізде 1-ші қыркүйектен бастап жарық бағасы тағы да қымбаттайды. Энергетика министрлігі электр энергиясын 12%-ға көтеруді көздеп отыр. Бүгінде тарифті көтеру бойынша арнайы жоба әзірленіп, қоғам талқысына шығарылды. Министрліктің мәліметіне сүйенсек, бағаның өсуіне энергия өндіруші ұйымдардың базалық шығындарының ұлғаюы себеп болып отыр. Атап айтқанда, отынға, жалақыға және жөндеу жұмыстарына арналған шығындардың өсуі. Айта кетейік, бұған дейін қараша халық жарыққа орта есеппен 5000 теңгеден төлесе, енді олар үстіне 600 теңге қосып өтейтін болады. Ал Energy Prom сайтының мәліметінше, былтырғы жылмен салыстырғанда тариф онсыз да 31%-ға көтерілген. Қазақстанға атом электр станциясы қажет пе? Жетсулықтар бұған не дейді? Талдықорғанда АЕС құрылысына қатысты жария талқылау өтті. Қазақстанның азаматтық альянсы ұйымдастырған бас қосуға қоғам белсенділері, тұрғындар мен ұлттық ядролық орталық және ядролық физика институтының өкілдері қатысты. Көпшілік АЕС-ке қатысты ой пікірлерін ортаға салып, мамандарға көкейдегі сауалдарын қойды. Елімізде электр қуатының 70% көмірден өндіріледі, ал 20% газдан, 3% жаңартылатын көздерден, қалғаны судан алынады. Соңғы кезде энергия тапшылығы туралы жиі айтыла бастады. Әрі шынайы өмірден көрініс тапты. Жарыққа қажеттілік қатты болғандықтан қуатты көршілес елдерден экспорттауға мәжбүрміз. Сондықтан бұл мәселені шешудің әзірге жалғыз жолы қауіпсіз 3-ші деңгейдегі реакторларды салу. Яғни атом электр станциясы энергетика дағдарысынан құтқарады, дейді мамандар. Негізінде оңтүстік жақта үлкен ірі үлкен қуаттылығы бар станциясы салынатын болса, оның электр энергиясы тек қана оңтүстік Қазақстанға тасымалданып, қамтамасыз етеді бүкіл аудандарды да, оңтүстік Қазақстанның бүкіл өндірісті де. Энергетика министрлігі жиылған жұртқа атом электр станциясы құрылысының осындай экономикалық тиімділігі бар екенін жеткізді. Сарапшылар нысанның экологиялық қауіпсіздігі мәселесін егжей-тегжейлі түсіндіріп, АЕС-те радиациялық фон жоқ екенін, ауаға зиян келтіретін лас қалдықтар шығармайтынын айтты. Құрылысына жұмсалатын шығын нысанның ұзақ қызмет ету мерзімімен бірге оны пайдаланудың төмен құнымен өтелетінін тілге тиек етілді. Құрылысын қай ел салады, қандай технология қолданылады деген сауалдарға да жауап берілді. Кезде 4 реакторлық технологияны қарастыру үстіндеміз. Ол жаңа Қытайдан CNNC деген компания, Корея елінің KHNP деген компаниясы, көршілес елдердің Ресей Федерациясына Росатом, EDF-тан француз елінен жаңағы Электрисити де Франс деген үлкен мекеме. АЕС-ке қатысты әркімнің ойы әртүрлі. Жетісулықтар жария талқылауда бейбіт атом энергетикасын дамытуға қатысты өз пікірлерін білдірді. Мәселен, Талдықорған электр жүйелерінің тасымалдау компаниясының бұрынғы басшысы зейнеткер Серік Демидов атом электр станциясын салуды құптайды. Электроэнергетика саласына 30 жыл еңбек ететін тәжірибелі маман бұл жобаны жүзеге асыру керек, дейді. Жетісу облысында электр энергиясын тапшы екендігі сезіледі. Мәселен, қыс мезгілінде өңір тұрғындары 35 мегаватт энергия тұтынса, Текелі қаласындағы станция бар жоғы 24 мегаватт энергия өндіре алады. Оңтүстік өңірлердің барлығын энергия қажет. Энергия медицинаға да, радиологияға да қажет. Ғылым жаңа көкжиектерді еңсеруі қажет. Жария талқылауда әр бұның өкіліне сөз берілді, әркім өз пікірін бүкпесіз айтты. Сауалдарына сарапшылар ашық әрі нақты жауап беріп отырды. Жалпы атом электр станциясын салу туралы түпкілікті шешімді халық қабылдайды. Яғни осы күзде жалпы халықтық референдум өтеді. Негізінде референдумның нәтижесі оң болған жағдайдан шешім қабылдану керек. Одан кейін тек қана 10-12 жылдан кейін іске қосылады. Елдана Серікбайқызы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы. Биыл мемлекеттік кірістер комитетінің құрылғанына 10 жыл толды. Осыған орай Талдықорғанда мерекелік жиын өтіп, аумақтық департамент пен басқармалардың жұмысы сараланды. Міндетін мінсіз атқарып жүрген сала мамандарына облыс әкімінің құрмет грамотасы табысталды. Салтанатты шара жайлы әріптесім баяндайды.
Мемлекеттік кірістер комитеті қаржы министрлігіне қарайды. 2014 жылдың 14 тамызында құрылған салық түсімін реттейтін органның Жетісу облысындағы департаменті жыл басынан бюджетке 140 миллиард теңге салық пен төлемдерді түсірген. Өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда өсім 102%. Департамент басшысының айтуынша, жаңадан құрылған облыс үшін бұл жақсы көрсеткіш. Департаментке қарасты 10 басқарма, 6 кеден бекеті бар. Онда 735-ке жуық қызметкер жұмыс істейді. Мемлекеттік кірістер осы бүгінгі кәсіби мерекелеріңізмен облыс әкімінің құттықтауын қабыл алыңыз. Салық қызметкерлерінің 10 жылдықтары мен облыс әкімінің атынан орынбасары Әсет Серікұлы құттықтады. Мерекелік шарада қажырлы еңбегімен көзге түскен сала мамандары марапат төріне шықты. Алдымен ардагерлерге құрмет көрсетілді. Бірнеше азаматқа еңбек ардагері медалі табысталды. Солардың бірі Әуелхан Ишанұлы. Ол 40 жылдан бері осы салада тапжылмай еңбек еткен. Осы салада әртүрлі қызметте жұмыс істедім мен. Негізгі жүйеде бұл салық жүйесі, негізгі жүйеде салық жүйесі, салық жүйесіндегі осы біздің жұмыстың өте жоғарғы күрделенген түрі алғашқы бұл Совет өкіметінен одақ тарап жаңағы егеменді Қазақстан алған кездегі біз сол кездегі қызметіміздің басталуы, сол кездегі жаңағы жұмыстардың жаңаша түріне реформалар жүргізу, осының бәрін бастан өткердік. Салық қызметкерлері армандайтын бір абыройлы марапат бар. Мемлекеттік кірістер органдарының үздігі деген. Жетісулық бірнеше маманның кеудесіне сол төсбелгі тағылды. Тағы бірнешеуіне облыс әкімінің және департамент директорының алғыс хаты мен құрмет грамотасы берілді. Салық саласындағы мынау бюджетіміздің молығы, осының барлығындегі әрбір қызметкердің атқарып жатқан ісі зор. Сол атқарып жатқан істері арқылы біз көріп отырмыз бюджетіміздің, облысымыздың жылдан жылға көбейіп келе жатқанын. 10 жылдықта қошеметке бөленгендер марапат еңбек етуге құлшынысымызды арттырады дейді. Салтанатты жиынның соңында жергілікті өнерпаздар концерт қойып көпшіліктің көңілін көтерді. Нұрай Базархан, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу телеарнасы. Жұмыссыз жүрген жас көп. Соңғы мәліметтерге сәйкес Жетісу облысында бүгінге 5600 жас тұрақты күн көріссіз. Еңбекпен қамту шаралары жүйелі ұйымдастырылады. Бір тиімді парасы жылына 4 мәрте өтетін еңбек жәрмеңкелері. Жұмыссыздық жастар арасында өзекті. Жетісу облысында 5600 жас ет жақындарына масыл болып отыр. Бұл ресми тіркелгені. Ынта болса жұмыс көп дейді жәрменкеге жауаптылар. Осы жолы шараға 20-ға жоқ мекеме шақырыпты. Әкімшіліктері жиналғандарға 1220 бос вакансия ұсынды. Осы жобада бірінші рет қатысып отырмыз. Бізде вакансиялар ол кассир, контролер, продавец, сатушылар, продавец, промоутер деген вакансиялар бар. Жалақысы 250 мыңнан кем емес. Талдықорған қаласында средний зарплата болып саналады. Жұмысқа орналасам деген адамдар Абай 274 деген адреске келсе болады, резюмесін қалдырып кетіп. Немесе тағы да бір филиал бар, 90-259 деген адреста. Сол жақта резюме қалдырып кетсе болады. Қайнар аккумулятор зауыты іргелі кәсіпорын. Аккумулятор өндіруші алып зауытта 15 штаттық орын бос. Өкілдері жұмыссыз жастармен сөйлесіп, сұрақтарына жауап берді. Мәлімет алмасты. Жәрмеңкеге Талдықорған қаласының мансап орталығы да атсалысты. Талдықорған қаласы бойынша 300-ге жуық бос жұмыс орындары бар. Қазіргі уақытта оқу бітірген жас түлектерді, жас мамандарды жастар тәжірибесіне жіберудеміз. Оған 200-ден астам жыл басынан жас мамандар оқуға жіберілген болатын. Қаламыз бойынша барлық мекемелерден өтініштер түсіп жатыр. Сол себепті жастарды жұмысқа шақырамыз. Тұрақты бос жұмыс орындары бар. Сол бойынша қазірге қаламызда жұмыстар атқарылып жатыр. Қала бойынша барлық мекемелерден жұмыс орындары түсіп жатыр. Жетісу облысында жастарды жұмыспен қамту шаралары кешенді. Жыл басынан тек еңбек жәрмеңкелері 26 рет өткізілді. Алғашқы жұмыс орны, ұрпақтар келісім шарты, жастар практикасы, жасыл ел жобалары да жүйелі. Арқасында 700-ге жуық жас тұрақты жұмыс тапты. Жалпы Жетісу облысы жалындаған жас буыны көп, аймақтың бірі. Өңірде 187 мыңға жуық жас тұрады. Елдана Серікбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Петропавл қаласының атауы өзгере ме? Солтүстік Қазақстан облысының әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов осы сауалға қатысты пікір білдірді. Әкімнің айтуынша, қаланың атауын өзгерту тақырыбы қазір өзекті емес. Сондай-ақ, бұл мәселе тұрғындардың көпшілігі қолдаған кезде ғана қаралатынын айтты. Елдегі өзге де маңызды ақпараттар легі алдағы топтамада.
Көлік министрі Марат Қарабаев Индрайв сервисінің негізін қалаушы Арсен Томскимен кездесті. Көлік министрлігінің баспасөз қызметінің хабарлауынша, биылғы маусымның басында Индрайв, көлік министрлігі және ішкі істер министрлігі арасында үш жақты меморандумға қол қойылды. Министр таксомоторлық тасымалдарда қауіпсіздікті қамтамасыз етуге бағытталған бірлескен жұмыстың қажет екендігін атап өтті. Енді жүргізуші жолға шығар алдында медициналық куәландырудан өту керек. Еңбек пен демалыс кестесін және жылдамдық режимін сақтауға тиіс. Сонымен бірге таксомоторлық тасымалдарға тартылған автокөлік міндетті түрде Қазақстанда тіркеліп, жылына екі рет техникалық байқаудан өтуге тиіс. Қазақстанда онлайн-несиеге тыйым салуды талап ететін петиция пайда болды. Бастаманы Хақназар қоғамдық қоры көтеріп отыр. Петиция авторларын айтуынша, қазақстандықтар қаржылық қызметтерді цифрландырудың бұл түріне дайын емес. Онлайн-несиелерді қолжетімді ету халықтың осал топтары арасында қарыздық жүктеменің артуына және қаржылық тұрақсыздыққа әкеледі. Жоғары пайыздық мөлшерлемелер мен түсініксіз шарттар адамдарды қарызға батырады. Одан бөлек алаяқтық, ұрлық және бопсалау сияқты қылмыстардың көбеюіне әсер етті. Сондай-ақ олар әскери қызмет жағдайында онлайн несиелер мәжбүрлеу және қаржылық зорлық-зомбылық құралына айналғанын атап өтті. Петицияға әлі ешкім қол қойған жоқ. Қызметі мен әрекетіне қатысты шағым көп түскен тәртіп сақшылары арнайы тестілеуден өтуі мүмкін. Антикордың мәліметінше, полицейлердің тәртіпке салатын сынақтың үш санаты әзірленіп жатыр. Кімнің қандай тест тапсыратынын бас прокурор бекітеді. Ал қай полицейдің тест тапсыратыны оның әрекетінің заңдылығы мен жауапкершілігіне түскен шағымның салмағына қарай анықталады. Сынақтан өте алмағандарға қандай шара қабылданатынын арнайы комиссия шешеді. Бұл тәртіпті көздейтін жаңа қаулы қазір қоғам талқылауында. Заң жобасы әлі де толықтырылып жатыр. Өзгеруде мүмкін. Ғаламтор желісімен дайындаған Үрфелина Құттыбек, Жетісу телеарнасы. Америка Құрама Штатында қуаты 4.4 балдық жер қозғалысы теңселіпті. Дүмпу Лос-Анджелестен бастап Сан-Диего қаласына дейін аралықта сезілген. Ал Грекиядағы орман өрті ел астанасы Афина маңына жетті. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Ақш барлау қызметінің мәліметінше Иран Израильге осы аптада шабуыл жасауы мүмкін. Мұны Ақ үй мәлімдеді. Associated Press агенттігінің хабарлауынша, Израиль армиясы ықтимал шабуылға мейлінше дайын отыр. Пентагон таяу шығысқа атом сүңгіру қайығын жіберді. Өңірдегі ахуал Хамас басшысы Исмаил Ханьянның қазасынан кейін ушықты. Иран шабуылға байланысты Израильді айыптап, одан кек алуға уәде берді. Ақш, Ұлыбритания, Франция, Германия мен Италия Иранды Израильге қарсы шабуыл қаупін тоқтатуға үндеді. Ал Хамас пен Израильді оқ атуды тоқтатуға шақырды. Қарсыласушы тараптар бейсенбіде Каир немесе Дохада келіссөзді қайта бастайды деп күтіліп отыр. Грекияда қаулап жатқан орман өрті ел астанасы Афины сыртына жетті. Мыңдаған адам үйлерін тастап кеткен. Лапылдаған жалының биіктігі 25 метрге дейін көтерілді. Афинаның солтүстік шығыс аудандары мен іргелес қалаларында баспаналар өртке оранды. Қызыл жалынды ауыздықтауға күшті желмен күннің ыстығы кедергі келтіріп отыр. Бұған қоса тұрғындардың айтуынша өрт сөндірушілер мен арнайы техника жеткілікті емес. Грекия билігі халықаралық қауымдастықтың жәрдеміне жүгінді. Афинаға Испания, Италия, Түркия мен Канада тәрізді тағы бір қатар елден көмек жетпек. Франция астанасы Парижде 40 градус аптап ыстық. Сонымен қатар елдің 44 департаментінде күннің шыжуына байланысты сарғыш түсті ескерту жарияланған. Қала тұрғындары мен қонақтары ыстықтан қорғану үшін Сена өзенінің жағасында жүр. Метео Франс ауа райы қызметі халыққа күннен барынша қорғануды ескертті. Франциядан бөлек Еуропаның Италия, Грекия және Испания елдері аптап ыстықты бастан өткеріп жатыр. Ақшта қуаты 4.4 балдық дүмпу болды. Жер қозғалысы Лос-Анджелестен бастап Сан-Диего қаласына дейінгі аралықта сезілген. Ғимараттар қозғалып, көлік дабылы іске қосылды. Жер сілкінісі кезінде кейбір нысандарда су құбыры жарылған. Ақштың ұлттық ауа райы қызметі цунами қаупін жоққа шығарды. Бұдан екі апта бұрын өңірде магнитудасы 5.2 балдық қозғалыс тіркелген еді. Екі бірдей сейсмикалық жағдайдан келген шығын жоқ. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор желісінен дайындаған Нұрай Базархан, Жетісу телеарнасы. Жыл басынан бері Жетісу облысында 194 оқиғасы тіркелген. Бұл көрсеткіш былтырғы осы кезеңмен салыстырғанда 2 есеге төмен. Дегенмен апаттардың шығу себебі баяғы сол тұрғындардың өрт қауіпсіздігі ережесін ескермеуінен туындайды. Әсіресе тоқсымдарының қысқа тұйықталу ауру жағдайға әкеліп соқтырады.
пештің мұржасы тазыланбай қалғандықтан да көк түтінге уланып, зардап шеккендер жетерлік. Сондықтан облыстық төтенше жағдайлар департаменті мемлекеттік өрт бақылау басқармасы өкілдері қауіпсіздік талаптарын сақтауға шақырып отыр. Апатты жағдайлардың алдын алу үшін 15 тамыздан 1 қазанға дейін тұрғын үй секторында өрт қауіпсіздігі айлығы өткізіледі. Сондай-ақ өңірде көмек қолы акциясы басталады. Шара аясында халыққа тілсіз жаудан сақтану ережелері түсіндіріліп, ескертпе жаднамалар таратылады. Айлық кезінде, яғни жеке тұрғын үйлерді аралау кезінде алдымен халықтың әлеуметтік осал топтары қабылдады. Ол жерде қай отбасыға көмек керек екен, мысалға үйлерінде пештері бұзылған болса, түтін мұржалары бітелген болса, сол себепті тізім жүргізілетін болады. Сол тізімге сәйкес әкімшілікпен қаражат бөлініп, көмек акциясы өткізілетін болады. Талдықорғанда садақ атудан жастар мен ерлер арасында Қазақстан чемпионаты басталды. Оған еліміздің әр өңірінен 230-ға жуық спортшы жиналды. Қатарында Париж олимпиадасына қатысып қайтқан ел құрамасының мүшелері де бар. Ел біріншілігіне еліміздің өздік деген садақ атушылар түгел жиналды. Барлығының мақсаты Қазақстан чемпионатанып ұлттық құрамаға ену. Бұл тізімде Париж олимпиадасында өнер көрсеткен Ильфат Абдуллин, Дәулеткелдір Жаңбырбай, Александр Еременко да қатысушылар қатарында. Бәсекелестік әрине көбейіп жатыр осы олимпиада ойындарынан кейін көбінесе теледидарда көрсетіп, көбінесе осы СМИ арқылы көбінесе келіп отыр жастар. Өте қуаныштымын сол жағынан. Адамдар көп, конкуренция бар, өз категориямда 32 адамдай бар. Спортшылар классикалық садақтан 70 метр нысана көздеп мықтыларын анықтады. Сонымен қатар компаунд садағымен сынға түскендер де болды. Олар 50 метр қашықтықта қойылған құрал айдатты. Бұл жарыста бас жүлдеге негізгі үміткерлер Жетісу, Алматы, Ақмола облыстары мен Шымкент қаласының саңлақтары. Сонымен қатар Түркістан аймағы да 15 өрінін үкілеп қосып отыр. Ерезектер 9 адам ерезек, 6 адам жастар. Сол енді жақсы бір өнер көрсетіп, не жерде кішкене садақ ату спортын насихаттау мәселесімен разряд орындау алдымызға қойған мақсат көп. Қазір өзіңіз білесіз, өз Талдықорғанның жігіттері олимпиадаға барып келді. Бұл жарыс апта соңында аяқталады. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер сол күні белгілі болып, мақтау қағаздары және медальдармен марапатталады. Сонымен қатар жаңа ел құрама командасы жасақталады. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіскен ақпараттар легосы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше, аман сау болыңыздар.